Ұлыбританияның оңтүстік және батыс аймағында күшті дауыл соғып тұр. Табиғи апаттан екі адам қаза тапты. Марқұмдар өзенге құлап батып кеткен. Нөсер жаңбыр мен қатты жел бірнеше күннен бері жалғасуда. Елдің 100 ауданында тасқын болады деген дабыл қағылды. Кейбір жерлерде желдің жылдамдығы сағатына 130 шақырымға жетуде. 5000-ға жуық үй жарықсыз қалды. Темір жол және көлік қатынасына кедергі келді. Синоптиктердің болжамынша ауа райы одан сайын бұзыла түспек.